Павлодар облысында 2 ай ішінде емханаларға 7000-нан астам адам тіркелді. Биыл тұрғындарға жеке медициналық ұйымдар да қол жетімді болды. Толығырақ тілшіміз айтсын. Елімізде 15-ші қыркүйек пен 15-ші қараша аралығында тұрғындардың алғашқы медициналық ұйымдарға тіркелу науқаны өтті. Биыл жаңа 3 медициналық мекеме аталмыш компанияға атсалысты. Павлодар облысында жалпы 33 медициналық ұйым қатысты сол тіркелу науқанына. Оның үшеуі жаңадан кіріп отыр, ол жеке меншік ұйымдар, Павлодар клиник, Медикер Ертіс деген және Евразия медициналық орталығы. 33 жаңадан кіріп отыр, жалпы 33 ұйым, ал енді тіркелу құқығымен бізде жалпы облыс бойынша 7548 адам пайдаланды. Өткен жылы науқан аясында медициналық ұйымдарға 3000 адам тіркелді. Биыл көрсеткіш 2 есеге артқан. Тұрғындардың басым бөлігі 5877 адам Евразия медициналық орталығына, Медикер медиумына 526 адам тіркелді. Данелге 147 адам, теміржол ауруханасына 347 адам, Медфармға 324, номер 1-ші қалалық емханаға 194 тұрғын тіркелді. Басқа медициналық ұйымдарға 15-40 адам аралығында тіркелді. Осылайша қазір облыс бойынша 771631 адам алғашқы медициналық көмек көрсету орындарына тіркелді. Айта кетейік, медициналық мекемелерге жаңадан келген тұрғындар тиісті көмекті 2023 жылдың 1-ші қаңтарынан ала бастайды. Оған дейін бұрынғы медициналық мекемеге жүгіне алады. Тіркелудің басты талабы отбасындағы барлық адам, ересектер мен балалар бір медициналық мекемеге тіркелу керек. Емхана аумақтық қолжетімділікте болуы тиіс. Қор әр тіркелген тұрғынға 1363 теңге тарифін төлейді. Үй жағдайында да көмек көрсетілу керек. Биыл облыстың денсаулық сақтау саласына бөлінген қаражат 77,4 миллиард теңгені құрады. Оның ішінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан 32,2 миллиард теңге. Келер жылы бюджет 80 миллиард теңгеге дейін жетеді деп жоспарланып отыр. Самал Қалиқызы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.